Құрметті көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Жалым неге спорттық киім киіп алды деп отырған шығарсыздар. Демегенде шығар. Демегенде шығар, кім біледі. Енді оянып жатқан шығар. Мынау бала неғып отыр деуі де мүмкін, иә. Біз ылғи да таңғы жаттығу туралы айтамыз, айтамыз, айтамыз. Бірақ эфир барысында көп жасай бермейміз. Бүгін дәл осы сөзге дәлел болатындай Гүлнұр Дәлелханқызымен бірге жаттығу жасасам деп киініп келдім. Жарай. Сәт, олай болса, әріптесіміз Гүлнұр де дәл қазір студияда. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Жалын керек пе, сізге ассистент керек пе бүгін? Жалын, әрине, ортаға шақырамын, бірге бүгін жақсылап тұрып жаттығуды өткізіп тастайық. Іске сәт. Бізге өте жақсы үлгі. Экран алдына жақындаңыздар, теледидардың дауысын шығарыңыздар. Үйде адамдар ұйықтап жатса, шығармай қойсаңыздар да болады. Экранға қарап қайталасаңыздар жеткілікті. Иә, бізбен бірге мұқият қарап алыңыздар. Бірінші қалып бізде қолды еркін, аяқты еркін ұстаймыз. Дайынсың ба, жалын? Кеттік. Аха, кеттік. Ең бірінші басымызды оңға, солға қисайтамыз. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз. Ал енді бұрамыз. Бір, екі, үш, төрт. Қолымызды айналдырамыз. Бір, екі, бір, екі, үш, төрт. Ал енді сол қолымызды айналдырдық. Бір, екі, үш, төрт. Жақсы. Енді қолымыз екі жаққа созып, денеміз жақсы лап, оятып аламыз. Бір, екі, оңға. Алдыға қараймыз, солға. Бір, екі, үш, төрт. Жақсы. Бір, екі, үш, төрт. Ал енді аяғымыз көтереміз. Сол аяқ. Бір, екі, үш, төрт. Жақсы. Аздап отырамыз, іземіз бүктік. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі. Қолымыз жоғары сыздық. Бір, екі, үш, төрт. Ал енді іземіз көтереміз. Артқа көтердік. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Енді сол жаққа қайталаймыз. Бір, екі. Артқа көтердік. Бір, екі, үш, төрт. Демізді жинадық. Бір, екі. Бір, екі, үш, төрт. Жақсы, тағы да қайталаймыз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Айналдырдық, екі қолды. Ал енді еңкеміз бір жерге, қолымызды жерге тигіземіз. Бір, екі, үш, төрт. Тағы да қайталаймыз. Бір, екі, бір, екі, үш, төрт. Деміз көтердік. Үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Соғы қисайды. Бір, екі, үш, төрт. Созылдық. Тамаша, осы мен біздің жаттығымыз аяқталды. Рахмет, Гүлнұр. Керемет жаттығу жасады. Шынымен де Гүлнұрдың жаттығуларын біз сіздерге ұсынамыз. Өзім сынақтан өткізіп көрдім, жаттығуды жасап көрдім. Барлығы керемет. Расында бір сергіп қалдым. Енді бұны эстафета ретінде мен келесі сағаттың басында Иринаға жолдайым. Ирина, сен де дәл осы жерде жаттығу жасауың керек. Жақсы ма? Қабылдадың жалын. Олай болса, қымбатты көрмен, бірге жаттығу жасайық. Келесі сағатта бізге қосылыңыздар. Жалынға өте